сол мына жігіт айтып отыр, білім қазір Америкадан келеді, Еуропадан келеді дейді. Біздер соны меңгеру керекпіз деп соған итермелеп отыр. Енді сонда енді онда мындай жағдай бар. Қазіргі кез келген ақыл толмаған жас бала дінге келген, өз дінді түсінгісі келген, я болмаса өзі жас келіп әйтеуір Құдайды бір мойындайтын кез келген бос пенде мейлі Мұхаммед пайғамбарымыз мойындалады. Ас қой. Мұхаммед пайғамбар айт десе, оған қарсы тұра алмайды. Енді Мұхаммед пайғамбарымызды өтірік айтты деп елбасымыз айтыла ма? Айтылмайды. Енді Мұхаммед пайғамбарымыз айтты ондай десе, ол кісілерге сәлем айтты. Онда пайғамбарымыз былай депті, білім екі түрлі болады деп, бірі діл білімі, бірі тіл білімі деп, одан басқа білім жоқ депті. Діл білімі? Діл білімі, екінші тіл білімі депті. Енді тіл білімімен тарайтынның бәрі осы біздің осы тұрған мынау бүкіл өнерді дамытып жатқан осының бәрі тіл білімі есептеледі. Тіл білімі. Тіл білімі есептеледі. Көрдіңіз ба? Ол өйткені бүкіл әлем тілдерін қамтиды да. Міне, әлемнің бәрі тілінің, бұл тіл білімі. Енді діл білімі деген бар. Енді сол тіл білімін өзінің пайдасына адамның өркениет жұмсаусын діл білімі бар. Бұл діл білімін әр ұлттың өзінің ана тілімен, әр ұлттың өзінің үніменен құпия тұрып, әйелдерін қанына жазып қойған. Яғни бір әйел егер де бұзылатын болса, онда бүкіл ел бұзылады, бір еркек болса, бір отбасы бұзылады дедім. Сондықтан енді қарасып, сол біздің қазіргі осы кезде, сол Нұрсұлтандан бастап, осы барлығы қазіргі осы жігіттердің керемет болып жүргендердің бәрі біздің бұрынғы ата-бабаларымыздың жинаған ділдік қуатынан пайда болды. Біздің қазір осы уақытқа дейін жинаған дүниеміз, тапқан дүниенің бәрі өзің біздің ата-бабаларымыз сөйлеген сөзі ділдік қуатынан өскен мына өсімдік шөптердің бәрі. Енді қазір осының бәріне біз енді діл туралы білімді біз бәрін тілге кәдімгі байлап қойдық та, діл туралы ұмыттық. Қазір осы кезде сол елбасының өзі діл білімі туралы бір сөз айтпайды. Енді діл білімі деген ар ұятсыз біздің сол ата-анамыздың нақылдарын бүкіл ата дәстүрін меңгере алмай, біз діл білімі ешқашанда ол өзінің тазалығын да сақталмайды бұрынғы. Ал бірақ діл білімі деген үнемі ол жетіліп отыру керек, үнемі ол қарсылықтарға түсіп отыру керек. Тілімізді өзгертіп мынаны білім алуға болады деп. Ал білім алады, ал діл білімі қайтеді сол кезде? Ол туралы ол ештеңе айтпайды. Оны егер де сонда көрдің, ол пайғамбарға ашық қарсы шығып тұр ғой. Ол дінсіздік қой. Пайғамбарға ашық қарсы шығып отыр. Ол қарсы шығып тұрғаны өзі түсінбейді ғой. Өзі түсінбейді, өйткен жете жоқ қой. Жүрегін ұғып тұрған жоқ. Жете болмаған қазір, мысалы, сананы түсіну үшін әуелі осы елбасымыз жете туралы білімді оқыса екен да. Жете туралы болса, жете дегеннің өзі, мен соны жазып жатырмын, оның өзінің жетенің белгісі қандай болады. Егер де мына еркекте жете пайда болатын болса, ол анау жалаңбас жүрген әйелді, шалбар киген әйелді, ананың бәрін оның иісін де сезеді, сосын оны жек көреді. Көрдіңіз ба? Өзінің ұлтындағы, мысалы, өзінің жынысындағы, мысалы, сол жетесі бар еркек, ана жалаңбас жүрген еркектерді дұрыс көрмейді, соған жиіркеніп тұрады, соған түзегісі келіп тұрады. Бұл неге? Бұл жете бар деген сөз. Жетеден белгі бар. Егер де сосын енді жетесі бар адам, кез келген жерден тамақ ішіп, ол уланып қалады. Оның физиологиясында білу керек қой. Міне, жете деген сонда, ол сананы былай қойған кезде. Енді қазір, мысалы, елбасымыз жалаңбас жүреді. Басында құйқа терілердің бәрі не болмайды, бауырдың қышқылы өзгеріп кеткен. Енді оны дұрыс тегінде бар, әулелік белгі тұр, саналық та белгі тұр. Бірақ жетесін осы қоғамның несіне ыңғайлы өзі жауап алған ғой. Сонан кейін осындай қиындыққа түсіп отыр. Енді осындай жетеден белгісі бар, жалаңбас жүрген, бірақ белгісі бар, әулелік мына бұрынғы қуат қой, енді ділдік қуатын сақтаған тоғызақ ел басқарушы бар, ал бүкіл неден. Енді осыны тағы да. Олар енді неге сөйлемейді? Сөйлемейтін себебі біздің қоғамда перлік жүйе. Қазір сен мына кез келген мына әкім келгезгер, мен кеше енді айттым, Ақтөбеден бастап айналып шықтым. Осы алдыңғы сұхбатта айттық қой, Ақтөбеден бастап. Сонда не үшін мен? Маған әруақтарынан арамыздан хабар келді, бар деді, айт деді. Сонда мен оны қазір де енді осы 20-сынан кейін осы Астананың әкіміне бар деді. Мен айттым, оның бәрі тыңдамайды ғой, перлік жүйе. Себебі неге? Онда өзіне өзі қарсылық бар да. Айтады, енді барсаң болды, сен дін істеріне бар, ананы бар дейді. Ал енді сол дін істерінің соны қойған балдарды көрсең, жас балдарды, ол компьютерден тек қана бір бірін көшіруші, мына білімдерді көшіруші деп, бірақ ештеңе шеше алмайды. Сол кезде Алматының, кімнің, Ақтөбенің сол ішкі істер саясатының ермек па, сол жерден соған айттым. Ол айтады да, біз сіздің айтқан неңізге дейді, бізде қаражат қаралмаған дейді. Солай айтты маған.
қаражат. Қаражат сұрап тұр деп келді. Жоқ, мен не айтамын, сіздер Ақтөбенің осындай керек, осындай сопат келе жатыр, осындай апат келе, соны алдын алу болады. Мен әлі құпия әкімдеріңе айтатын нем бар, аруақ аманат бар. Бірақ осындай біз әулеттің бастарын көтеру керек, осындай бір шағылар дұрыс керек, ол енді халықтың мүддесі ғой. Оған ешқандай бір тұрған бір қарсылық, бұрында саясат жоқ елбасының несінде де. Жүз қадамына да, нұрлы жеріне де, нұрлы тарында қарсылық жоқ деп мен солай айттым. Ешқандай қарсылық жоқ, соны атқаруға болады ғой. Ешқан соны бір міндеттер елбасынан сұрау керек емес пе деп. Сонда айтты, ол бюджетте қаралмаса біз істей алмаймыз деді. Бұл екі жыл кетіп қалады деді. Сосын мен сол кезде айтқан, сіздердің осы отырғандарыңыз, осы ойсықтан ішкен жеген тамағыңыздан халықтың маңдайының қолының кірмен маңдайын тер емес пе? Құдай ертең тартып алса, ертең астықты күйдіреді, шегірткен шығарады, су алатын болады, тартып алса қалай болады деген кезде? Олсын сосын айттым, сіз мен айтқанымды жарысында түсіріп өткен жоқ. Сөйтіп отыр, сіз ғой. Иә, облысты басқару, облысқа осы ақыл айтып отырсыз ғой дедім. Мен күйіп кеттім, осындай әңгіме болды. Сол Қызылордаға келгенде де дәл осы маңдайыма сарт ете қалды. Қызылордаға келгенде қарасам, сен дін істерінің басында қарасаң жас бала, оның әңгімесі дұрыс емес. Оған қоғам, оған ұят, ар, оның. Мен айттым, сендерге керек жоқ дедім. Халықтың мына ақуат әлімкен. Сендерге тек айлық алу керек. Сендерге тек ана бір автомат түрде орындау керек деген. Осындай жағдай енді. Дұрыс қой, енді олар орындаушылар ғой. Енді көрдіңіз бе, қазір Ақтөбеде қаншама апат болады, қаншама қылмыс, осылардың бәрі айналып келді. Су апатына келдік қой, аға. Мен сізге бір сөзіңізді бөлейін. Дұрыс. Сіз айттыңыз, Астананы су алады дедіңіз. Иә, былтырдан бері айтып келеді. Айтып келесіз. Қазір деген жыл сайын жүру деген алдын ала бір жұмыстар істегеннің өзінде де су қазір деген біраз алып кетті. Қазір де мына Северный Қазақстан дейді, оңтүстік, солтүстік, сосын Ақтөбені алып жатыр. Қазір бүгін министр, ішкі істер министрлігінің бүгін сұхбатында ол деген жаңағы Астана айтып жатыр. Астананы су алып кететін бір жағдай бар деп күмәнданып тұр. Мен осы туралы нағыл дейсіз? Осы туралы неде мына Фейсбукта да жаңыпты, осы миллиардтың үстінде ақша бөлінді, біз енді суды неге жібере саламыз, біз енді Астананы қорғап қаламыз деп. Мен сосын жайттым, енді дұрыс, Құдайменен енді бәс тігілді. Ал енді көріңдер, Құдаймен бәс тігілді ғой, біз қаражатпенен осы елбасы тасбұрма берді, болды енді біз неге қаламыз деп. Бұл жерде бұл былтырдан бері осыны ескертіп келе жатыр. Бұның бәрі немен тоқтатуға болады? Қазір мен енді ертегі айтып жүрген бір тасша бала сияқтымын да жұртқа. Қазір осыны мысалы елбасымыз қазір мынау өзінің гендерлік саясат деген мына арсыздықтың несін саясатты алып тастаса, қазақтың ата дәстүрімен жүру керек, мына орамалға ешқандай неге тыйым болмасын, қазақтың дәстүрімен өз ұлтын салтын ұстауға, дәстүрмен жүруге, егер де соны тыйым салғандарға жаза берсін деген бір ақ сөзбен, бір ақ заңмен қазір өз жерге қаншама нәрсені бейіт, бір керісінше бір берекетті ел айналуға болады аяқ астынан. Міне осыны қайтып беру керек та қазақтың екі күнін сөйтіп айтып қойдым. Вот жаңа өзімде қасымда отыратын журналист жігіттер бар ғой, иә, жас жігіттер, енді соларға айтып көрдім, қазір су басып жатыр бізді, иә, ананы Қазақстанда мұны сіздер ойламайсыңдар ма, бұл деген Құдайдың жаңағы жазасы деп ойламайсыңдар ма? Ой жоқ аға, ол деген алдын ала адамдарға байланысты ғой, ана көпірді істемеген, мынаны істемеген деді да. Дұрыс, енді осы дұрыс, енді өйткені оған мен қосыламын да. Себебі неге? Құдайдың жазасы емес па бұл? Жоқ, қосыламын. Себебі неге? Сіз қазір оны сен оларға мысалы қазір халыққа осы айтқан, мен айтып жатырмын, мынау латын тілін болмайды, доғарыңдар, ертең өздеріңе жаза түседі дегенге түсініп жатқан жоқ. Қайта онда дұрыс не болсын, өйткені себебі неге? Алладан үкім түсті. Қазір мысалы латын тіліне көшіп осыны ауыстырамыз дегендердің бәрін оттардың басына қыс келеді деп. Яғни қыс келеді деген сөз, жақын қайтыс болады, сынақ түседі, осындай. Ал міне Құдаймен ерегісіп көрдім, енді осы латын тілінің осыны қыламын дегендердің бәріне қыспақ түседі мінекей. Сосын осы мына ата дәстүріне қарсы шыққан ата жолын бос соттады, қудалағандардың бәріне мысалы күйеуісі енді таяқ ұстап қалады деп отыр, енді ұрпағынан айырылады деп отыр. Енді жаңағыдай айтып жүрген жігіттердің осы айта берсін. Себебі неге? Осы арқылы халықты көтеріліске олар шақырып жатыр да, халық ертең ашынады, көмектеседі. Себебі неге? Бұдан да жаман болады ертең. Ал енді сіз қалай ойлайсыз, бұл деген Құдайдың жазасы ма? Әрине, біз жауап. Себебі неге? Біз қазір қазақ халқы бұрынғы ата бабадан келе жатқан ділді қуаттың бәрін жеп тауыстық. Біздің қазіргі әйелдеріміздің бәрі өздері жастар, қыздарымыз қарасаң жасы 20-да 18-де, бірақ ішкі жаны 50-ге жетіп қалған. Біз қуат беруді табиғатқа қордық. Адамнан қуат алуменен осы бүкіл жаратылыс қозғалып тұр. Яғни қазір адамзат қуат беру доғарды, енді осы не істеп жатыр енді? Осыны енді Алла тағаладан қуат келіп жатыр, бұның бәрі келіп жатқан қуаттар ғой.
енді қазір өзін өзі халық ояна бастайды. Мына әулиенің ұрпақтары қайтадан ояна бастайды. Бұл кезде бұл жерде елбасымыз не істеп отыр? Осындай саясатпен қазір халық бір-бірімен үлкен соғыс қалып келе жатыр да. Біз бір-бірімізді қазақ халқы бір-бірімізбен енді бір-бірімізді қабірде соғысатын боламыз. Міне осыған келе жатыр. Жек көретін болады мінекей. Бұл не? Бұл әбілістің мақсаты осы. Осындай керемет мына білімділер, керемет осындай өнерлер арқылы қазіргі өз көрсең бұрғана әнші осылардың бәрі қасын әбілістің ұрпақтарына айналып кеткенде осылар арқылы халықты мына бір-біріне айдап салу керек, оған соғысқа әкеліп тіреу керек. Әлемде енді соғыс басталады қазір. Жақсы. Рухани жаңғырту дейтін. Рухани жаңғырту деген сөз өте үлкен мағыналы сөз ғой. Бірақ айналып келіп қарасақ, біздің қазақтың өзінде, қазақ ұлттың өзінде діннің өзі қазір бішіп болып отыр ғой. Айтайын, кешіріңіз аға. Молдалар атағы шыққан молдалар, ұстаздар былай сөйлеп отыр. Мына жақта біздің жаңағы Құрбанәлі, ол мына жағынан былай сөйлеп отыр. Ата жолы мына жағынан бірін-біріне жаман сөздер айтып отыр YouTube туралы. Соның бәрі айналып келгенде неге келіп тіреледі екен білмеймін. Бірақ мен бір бүлік қой осы. Бүлік бұл, бүлік. Иә, бүлік. Бір деген өзіміз басымыз бірін-бірімізді түсінбей жатырмыз. Рухани жағынан бір кеше саған. Бірақ бір жағынан қуантатын жағдай, білесіз бе не? Қуантатын жағдай адамдар рухани оянып отыр. Бұл қандай болса да қай жолда жүрсе де бұл деген іздемді қой бірін-бірін жаңағы іздеп шындық іздеу. Рухани іздену деп ойлаймын мен бұны. Енді қараңыз енді мақұл енді. Енді енді жарайды. Көрдің бе? Әбілестің осыған келіп тақады. Ата жолында кезінде қазір ата жолын деп ата жолына айтып отқан жалғыз мен де қарап жүрмін. Бір-екі кісі ғана. Жалпы ата жол деген қазір жоқ. Мына аққу сұңқар дедің бәрі жалған. Өткен неге? Ол қарап отырсаң, бәрі емес шығар, ол мен келісе алмаймын. Тұра тұр, бәрі деп айтатын себебім, қазір көп мынау бір дәретті жағып жүр, посып халықты айтып зираттатып жүр, жақсылыққа шақырып жүр. Бірақ айналып келген тұратыңыз енді. Оның ата жолының негізгі өзінің мақсаты бар ғой. Ағыл түскенде 25 бір өзінің сондай бір нығметпенен соны орындату керек халыққа. Бұның үлкен дәрежесі бар. Яғни бірінші мына жете, сана, соны үлгісін көрсету керек. Енді мен бәрі деп қалай айтпаймын. Мысалы, мен өзім оған жетпесем. Қарашы өзіңіз. Мен ан өзіммен қарап салыстырамын да. Мен өзім қазір осы қаншама кітап жазып отыр. Мен сол аталардың берген аманатқа, осы ата жолының негізге берілген осы жобасына мен әлі жеткен жоқпын, орындалған жоқпын. Аманатқа жете алмай келе жатырмын, кеш келе жатырмын. Сөйтіп отырып енді қалай мен сонда мен осы айтуым керек, осы ата жол бір керемет болды. Керемет емесіміз. Міне біздің қазіргі емес, бірақ керем қазіргі біздің қасіретіміз айтады. Кез келген мақсат имамдайсыз, ол масқарына кір жолатпайды. Я болмаса отырған Құрбанәлінің іштерің бәрі мен тексеріп көрсін, іштерің бәрі боқ алып шақырып алайтын. Сендер емделсеңдерші, қамшы алсаңдарсың. Жоқ дейді, біздің піріміз рұқсат бермесе болмайды дейді. Олардың бірақ піріне де өздерінің ұстанған несіне кір жуытпайды. Бірақ ондай болған жерде осы бәле бар да, әміс бар да. Міне сын бұл, сын үзілмейді, мін үзілмейді. Біз сынау беруіміз керек. Біз өзімізді өзіміз сынай беруіміз керек. Енді соны елбасының өзі мақтағанына оны сынатпайды қазір. Бәрі кет мақтап ана Құлмұхамбеттің деген баста оны мақтай бастады. Бұнда деген ешқандай несі жоқ. Ал жоқ, қайта халыққа сынға беру керек қой. Сондықтан енді сынайтын қазір бізде осы жазушылар дегендерін жоқ. Олардың сынағының бәрі білімменен. Жаңа ғой, сіз ана мақтап отырсыз, керемет. Біз білім арқылы қыламыз деп отыр. Дамимыз керемет біз деп отыр да. Ал енді бірақ сол өзінің жанының екенін мен қазір осыдан 10 сұрақ бір қойсам, сол мына жігіттер, осы отырған елбасшылар, осы дін басшылар жауап бере алмайды. Мен ол сұрақты мен ойна алмаймын. Ол сұрақты Абай Шәкәрімнен ғана аламын да. Кез бабаларым меңгерген бұрынғы қойшы аталарымыз меңгерген. Енді тағы бұл жерде бір нәрсе жетіспейді да тағы. Мен осыны талай ұсындым. Барлық нәрсе біз қазір сөз, білім, бір-бірін қырып пышақ қосынды. Бұл жерде амал керек та. Амалмен дәлелдеу керек. Енді осы кезде, қазір дәл осындай жағдай болып жатқан кезде, осы халыққа да айтқан мүмкін, ел басшыларына да айтам, қай жерде мысалы қауіп бар, сол жерге мысалы ата жолдың артынан бізден, міне, біз аруақтың аманатын орындауға сол халықты шақырайық, соны тоқтатып дәлдеп көрсетейік. Ақтөбе ме? Ақтөбеде осы сол нені осы тұрған әрі қарай ушықтырмай тоқтатуға болады. Ертең тағы да бұнан да сынақтар келе жатыр. Шегіртке қаптайтын болады, егін күйіп кететін болады. Соны мен Сапарбаевқа айтқым келді да, егінде бәрін аман алып қой, көрсе де үлгісін деп.
Біз соны айналып келгенде осы халықтың жеткізбеді ғой сіз. Енді жеткізбейді, әлде де жеткізбейді, қазір бәрі өтіріп көреді. Өткен неге? Бұл жерде тағы қандай нәрсе тұр? Қазір елбасымда қорқып отқан себебі қалай жағдай дәлел керек аға. Өзін міне көрінді, өзің салған көпірін өз бұзу керек еді. Соны бұза алмай отыр. Салды ғой. Өз көпірін рухани болып, мен айтты, екі арта сендер рухани көпірлерін гендерлік саясат болады, әйелдер теңді болады, біз әйелдерді еркінші береміз, біз бұрынғы мынау не деген қымыз Еуропаны үйренеміз деп. Еуропаның артында арасында соны рухани көпірді салды да, біз керінші Еуропаның бар арсыздығын алдық қой. Енді сол енді тағы екінші көпірді салайын деп отыр, біз латын тілменен неған бір жағы көрдің ба, 200-ді мен талдап оқып көрдім. Біз дейді Жапония мен мына Қытайдан мынелерден үйренеміз керек, олардың бәрі керемет дамып отырды да, сөйтіп отырып, олай болса неге біз жапон тілінің несін таңбасын алмаймыз? Біз неге Қытай таңбасын алмаймыз? Жоқ дейді деген сол дейді. Енді сонда аға кешіресіз, латын тіліне ауысса біздің үніміз жоғалып кете ма? Үніміз жоғалып кетеді. Біздің енді қарасай қазір 42 күн толық меңгерген. Енді үніміз есеп білмеген есек дейді, бұл жерде санға жүгіну керек та. Айналып келген санға жүгіну. Қазіргі қандай жағдайды алған өзінде екі үнді алып тастағанның өзінде қазір мына кириллица кері жазуында 40 үн бар, 40 таңба бар. Енді 100 жерден латын тіліне ғой 31-ден асыра алмайды. Аспайды, 31-ден аспайды. Қазіргі бұл ғылымдарын зерттеген. Енді сонда 9, енді 40 артық па, 31 артық па? Бір негізгі себеп осы болып тұр ғой. Өлшем ғой енді. Өлшем көр. Енді мен тағы да айтып отырмын. Жалпы толық мына тылсым. Осы себеп қой сіз. Адам иә, жоқ, адам мен Құдайдың айтқанын айтып отырмын. Мен өзім мысалы мен ақылым жетпейді ғой қандай. Бірақ маған Құдайдың айтып өткені мен осы уақытқа дейін 10-15 жылдан бері Құдайдың айтқанымен жүріп, бірде бір жамандыққа ұшыраған жоқпын. Мен Құдайдың айтқанымен қаншама жетістіктерге жеттім. Осы мен Құдайдың айтқанымен жүріп, қанша өлім аузынан да жатқан адамдарға себепші болдым да, тірілуге. Мінекей, медицинаның ешқандай жазылмайтынына өледі дегендерді, соны өмірге әкелуге себепші болдым. Бұның бәріне қайықтан мен өзім істеген жоқпын. Бұл Құдайдың бұйырғанын орындадым. Енді демек осындай бақсы жаңа қасиетіңіз барға мен сенем. Енді сол енді өзіңде сол осы жерге келіп жетістікке жетіп отырсың ғой. Соған аяғың ілініп келеді. Әлі сен жетілген жоқсың, әлі жетені толық меңгерген жоқсың. Бірақ мен соның өзінде Құдайға шүкір жетістік бар ғой. Жетістік бар. Отбасын басып, міне енді